Баршаңызға сәлем достар, сіздермен қайып берген Жадыра. Бүгінгі видеода бар жоғы 1 минут қана уақытыңызды алатын жасалу жолы тегін тест құрастыруға арналған топ 3 платформамен таныстыратын боламын. Егерде видео қызықтырса соңына дейін көріңіз, каналыма тіркеле кетіңіз. Ал ендеше алғашқы платформамен таныс болайық. Бұл бізде Magic School деп аталатын платформа. Бұл платформа жасанды интеллектке құралған, яғни жасанды интеллект арқылы бар жоғы 1 минуттың ішінде тест құрастырып алуға болады. Әлбетте, тіркелу тегін, жасалу жолы өте оңай. Көп таңдаулы бағалау пунктін таңдап, сұрағыңыздың тақырыбын, оның саны неше және нешінші сыныптарға арналған екенін көрсете кетіп, Generate батырмасын басасыз. Қазақ тілінде де жасауға болады. Сіз көрсеткен 5 сұрақ болса 5, 10, 15, максимум 20 сұраққа дейін тест дайындап беретін болады. Бұл жасалған тестті осы платформаның ішінде сақтап қойсаңыздар болады, және сізден басқа адамдар да бұл жасаған жұмысыңызды көре алады. Және де экспорттау деп Word документке экспорттап, өзіңіз параққа шығарып, оқушыларыңыздың, студенттеріңіздің алдына ұсына берсеңіздер болады. Егерде осы таныстырып жатқан топ 3 платформаны жеке-жеке үйренгілеріңіз келсе, онда описаниеде тұрған видеоның сілтемесіне өтсеңіздер болады. Сол жерде с нуля барлығын түсіндіріп шығамын. Ал келесі екінші платформа Quiz Wizard деп аталады. Бұл платформа арқылы тестті бір тақырыпқа сүйене отырып, немесе өзіңіздің документіңізді жүктеу арқылы, және кез келген бір текстті осында жүктеу арқылы, кез келген бір сайттың сілтемесін қою арқылы, өзіңіздің компьютеріңізде тұрған аудио немесе видеоны жүктеу арқылы, және де YouTube'дағы видеоның сілтемесін қою арқылы, сондағы текст арқылы бұл Quiz Wizard платформасы сіздерге тест құрастырып беретін болады. Бұл платформа тоже жасанды интеллектке құралған, бар жоғы 1 минуттың ішінде сіздерге тест құрастырып беретін болады. Әрине ол сіздің интернет жылдамдығыңызға да байланысты. Бірақ та YouTube'дағы видеоның сілтемесі арқылы тест құрастыруға мен кеңес бермеймін. Егерде сіздің ол видеоңыз әдеби тілде жазылмаған болса, және онда терминдер, нақты анықтамалар болмайтын болса, онда ол YouTube'дағы видео арқылы тест құрастыруға кеңес бермеймін. Себебі ондағы сөздер арқылы тест құрастырмақ түгіл, бұл видеоның тілін бұл жасанды интеллект түсінбей қалуы да мүмкін. Документ, текст немесе бір арнайы тақырып арқылы жасайтын болсаңыздар, сіздерге өте керемет тест дайындап беретін болады. Бұны да Word бағдарламасына көшіріп алып, шығарып ала берсеңіздер болады. Ал үшінші платформа бұл бізде Google Forms платформасы. Бұл көпшілігіңізге мәлім деп ойлаймын. Бұл форма арқылы орындаған тесттен оқушы өзінің қанша балл алғанын және қай сұраққа дұрыс немесе бұрыс жауап бергенін көре алады. Бұл форма арқылы тест құрастырған уақытта сурет, видео және YouTube'дағы видеоның сілтемесінде алып қоя беруге болады. Және де әрбір оқушының алдына жеке-жеке барып, тестті қалай орындады деп тексермей, сіз Excel'дегі таблица арқылы оқушыларыңыздың қанша балл жинағанын көре аласыз. Тіпті сіз әрбір оқушыңыздың бұл тестті қай уақытта тапсырғанын көре аласыз, және қай сұрақтарға қай жауап нұсқасын белгілегенін де көруге болады. Осылай кесте арқылы оқушыңызды тексеріп, өзіңіз бағалау жасай бересіздер. Егерде осы платформалармен танысу видеосы сіздерге ұнаған болса, онда міндетті түрде видеоға лайк басып, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге қалдыра беріңіздер, бұйыртса сіздерге жауап беретін боламын. Ал әрбір платформамен жеке-жеке танысып, тест құрастыру жолын үйренгілеріңіз келсе, онда описаниеде тұрған видеоның сілтемелеріне өтсеңіздер болады. Ал дәл қазір каналыма тіркеліп, колокольчикті баса отырыңыздар. Келесі видеода кездескенше.